Сәлем тапқыр достар, білім көз арнасына қош келдіңіздер. Бүгін мен сіздерге қызықты сұрақтардың екінші бөлімін дайындадым. Бұл бөлімде сіздерге 40 сұрақ беріледі, табуға 7 секунд. Қанекей, қанша сұраққа жауап бере аласыздар? Бірге көрейік. Әлемдегі ең үлкен мұхит. Тынық мұхиты. Акрофобия деген не? Биіктіктен қорқу. Қай теңіз ең терең деп саналады? Филиппиндік. Ең бірінші автомобильді кім шығарды? Карл Бенц. Ква-ква деген кім? Жауабы құс. Ең сирек қан тобы қандай? Жауабы 4. 1 километрде қанша дециметр бар? 10 000. Адам қаңқасында қанша сүйек бар? 206. Химиялық кестеде алтын қалай белгіленген? Жауабы ау. Жерден айға дейінгі орташа қашықтық. 384 400 километр. Электр шамын кім ойлап тапты? Никола Тесла. Мариана шұңғымасы орналасқан мұхит қандай? Тынық мұхиты. Бұл суреттегі кім деп ойлайсыз? Галилео Галилей. Бразилияда адамдар қай тілде сөйлеседі? Жауабы Португал. Ең үлкен жеміс қандай? Жауабы джекфрут. Электр зарядының өлшем бірлігі. Жауабы кулон. КСРО-ның жабылуы қай жылы болды? — 1991. Екінші дүниежүзілік соғыс басталған жыл. 1939. Әлемдегі ең тез зат. Жауабы жарық. Әлемде қанша теңіз бар? Жауабы 63. Шошқа нені істей алмайды? Аспанға қарау. Ең үлкен пирамида қайда орналасқан? Мексика.
Ең бірінші телефонды кім шығарды? Александр Белл. Варшава қай елдің астанасы? Швейцария. Жапонияның валютасы қандай? Жауабы йен. Ұлы қорған қайда орналасқан? Жауабы Қытай. Американы кім ашты? Христофор Колумб. Жердің ортасында не бар? Жауабы ядро. Күннен ең алыс орналасқан планета. Жауабы Нептун. Термометр нені өлшейді? Температура. Бұл қай көліктің логотипі? Мазда. Қай жануардың тері қызыл түсті? Сусыйыр. Әлемдегі ең ауыр жануар? Көк кит. Пенальтиді қанша қашықтықтан тебеді? Он 11 метр. Әлемдегі ең бірінші ғарышкер? Юрий Гагарин. Әлемдегі ең тез жануар? Сапсан. Атмосферада ең көп кездесетін газ? Азот. Әлемдегі ең таза ел? Швейцария. Әлемдегі ең танымал тіл? Қытай тілі. Күн сәулесі жерге қанша уақытта жетеді? Достар, осымен видео аяқталды. Видеомыз ұнаса, каналға тіркеліп, қоңыраушаны басуды ұмытпаңыздар. Сұрақтар қиын болды ма, оңай болды ма? Комментарияға пікіріңізді қалдырып кетіңіз. Ендеше келесі кездескенше сау болыңыздар.